Армысыздар, эфирде тартылыс күші хабары. Бүгінгі көрсетілімде біз Көкшетау қалалық көпсалалы ауруханасының башысы, білікті дәрігер, медицина ғылымдарының кандидаты Банұржан Жанғалов жайлы сыр шертпекшіміз. Кейіпкеріміз білікті дәрігер ғана емес, ұйымдастырушылық қабілеті мол дәрігер. Сонымен қатар ғылыми зерттеу жұмыстары бір төбе. Бүгінгі көрсетілімде біз кейіпкеріміздің ғылыми зерттеу жұмыстарын туралы сыр шерте отырып, өзі басқарып отырған аурухананың бүгінгі тынысымен танысатын боламыз. Дәрігердің көзі қырандай өткір, ал қолы қыздың қолындай екемді, және жүрегі арыстандай мықты болуы керек деген екен дәрігер, ғалым әрі философ Ибн Сина. Банұржан Жанғалов мамандығы бойынша хирург, және Ибн Синаның сипаттаған қасиеттерінің бәрі бір бойынан табылатын өзісінің нағыз хас шебері десек, еш қателеспейміз. Кейіпкеріміз Санжар Әнсфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің түлегі болып табылады. Еңбек жолын бүгін өзі басқарып отыр. Қалалық ауруханада бастаған. Одан соң Зеренді аудандық ауруханасында хирург болып еңбектенеді. Кейіпкеріміз білімін жетілдіріп, біліктілігін арттыру мақсатында аспирантураға оқуға түседі. Моя научная работа была посвящена хирургическому лечению осложненных форм цирроза печени. Менің ғылыми жұмысым асқынған бауыр циррозын хирургиялық емдеуге арналады. Бұл дерт Қазақстанда аса кең етек алып отыр, және аурудың салдарынан науқастар жұмыс істеуге қауқарсыз жағдайға тап болады. Ғылыми зерттеу жұмысын Қазақстандағы белгілі хирург зерттеуші Әбсаттаров Еділ Айдарханұлының жетекшілігімен жүргіздім. Жұмыстың мақсаты шағын инвазивті жолмен науқастың халін жақсартып, күрделі отаға дайындау болды. Осы жұмыстың нәтижесінде арнайы қорытпа металдың көмегімен хирургиялық көмек көрсету әдісін қолдандық. Бұл метал біздің зерттеу институтында дайындалды. Титан никлиді бауырдың жұмысымен қоса жалпы ағзаға оң әсерін берді, сондықтан менің зерттеу жұмысым сәтті қорғалды. Банұржан Жанғалов кандидаттық жұмысын 1995 жылы Александр Сызғанов атындағы ұлттық хирургия ғылыми орталығында табысты қорғап шығады. Кейін бұл ғылыми жұмысы бойынша емдеу мекемелеріне ұсыныстар жасалды. Аталмыш тәжірибе емдеу мекемелеріне таратылды. Было рекомендовано к применению и данные методики применялись. Бауыр циррозын емдеуде біздің әзірлеген әдісіміз тәжірибе жүзінде қолдануға ұсынылды. Алайда бүгінде медицина саласының қарқынды дамуы бауыр трансплантациясын жүргізуге мүмкіндік беріп отыр. Бұл бағытта алғашқы науқастың біздің Зеренді ауданынан болғанын айтқым келеді. Науқас бауыр ауыстыру отасын жақсы көтерді. Содан бері 6 жыл өтті. Ол бүгінде өзін жақсы сезінеді. Айта кету керек, елімізде аса ауыр дертке шалдыққан жандарға тегін медициналық көмек көрсетіледі. Бауыр циррозына шалдыққандарға да дәрілер тегін беріледі. Өйткені бауырды қалпында ұстап тұру үшін көп қаражат қажет, сондықтан мемлекет бұл шығынды өз мойнына алып отыр. Кейіпкеріміз Банұржан Жанғалов аспирантураны сәтті аяқтаған соң Санжар Асфендияров атындағы университетте еңбегін жалғастырады. Одан соң атақты кардиохирург Ринат Акчуриннің дәрісін тыңдаған ол, өз еліне оралып қызмет етуді жөн санайды. 2000-ші жылдардың басында Зеренді аудандық ауруханасына хирург болып келген Банұржан Жанғалов кейін хирургия бөлімшесін басқарады. Жемісті еңбегі еленіп, ол аудандық ауруханаға жетекшілік етеді. За этот период мы выполняли вместе с коллегами порядка 400 операций в год различного направления. Зеренді аудандық ауруханасында еңбектеніп жүрген уақыт аралығында біз әріптестерімізбен бірге 400-ден аса түрлі бағыттағы оталар жасадық. Денсаулық сақтау ісін дамыту бағытындағы мемлекеттік бағдарламалар негізінде ауданымызда бірнеше ірі жобалар қолға алынып, іске асырылды. 250 тұрғынды қабылдауға шақталған емхана салынды. 20 орынға шақталған инфекциялық жаңа корпус салынды. Троицк ауылында дәрігерлік амбулатория бой көтерді. Зеренді аудандық ауруханасына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Банұржан Жанғалов Зеренді аудандық ауруханасын басқарған уақытта өзінің нағыз ұйымдастырушылық, басқарушылық, менеджерлік қасиеттерін танытты. Ол бірқатар мемлекеттік бағдарламалардың жемісті жүзеге асырылуына себепші болды. Ауруханаға жас мамандарды тартып, медициналық қызмет көрсету аясын кеңейтті. Кейіпкеріміздің тағы бір үлкен жеңістерінің бірі бұл аудан бойынша құрт ауруына шалдыққандар санын 2 есе кеміту болды. Бұл әрине әріптестері мен жергілікті атқарушы органның бірге отырып
табысты атқарған еңбектерінің нәтижесі. Бануржан Баянұлы денсаулық сақтау ұйымдарын шаруашылық жүргізу құқығындағы мекемелерге көшіруді алғаш рет жүзеге асырған білікті басшылардың бірі. Ақмола облысы бойынша бұл тәжірибе алғаш рет 2010 жылы өңіріміздегі екі ауруханада пилоттық режимде жүзеге асырылған болатын. Оның бірі Зеренді аудандық ауруханасы болса, екіншісі Көкшетау қалалық ауруханасы. Өз ісін табысты жүргізу мақсатында дәрігер қосымша магистратураға оқуға түскен. Моя диссертация по магистратуре, она была посвящена системе организации работы здравоохранения в организационной форме на праве хозяйственного ведения. Көкшетау қаласында магистерлік диссертациямды қорғадым. Ондағы тақырым денсаулық сақтау ұйымдарын шаруашылық жүргізу құқығындағы мекемелерге көшіру болды. Диссертациялық еңбегімде Зеренді аудандық ауруханасы негізінде өзімнің тәжірибелеріммен бөлістім. Өйткені біздің тәжірибеміз негізінде бұл іс еліміздегі барлық ауруханаларға таратылуы керек болды. Бүгінде Бануржан Жанғалов денсаулық сақтау саласындағы мол тәжірибесін бұл саланы жетілдіру, қаржылық әдістемелік мәселелер бойынша кеңестер беру бағытында жұмсап келеді. Көкшетау қалалық көпсалалы ауруханасын басқаруда өзінің тәжірибелерін тиімді қолдануда. Бүгінде аурухана 9 бағыт бойынша 150 мыңнан аса тұрғынға мамандандырылған және жоғары мамандандырылған медициналық көмек көрсетеді. Заманауи құрылғылармен жабдықталған емдеу мекемесінде 200-ге жуық маман қызмет етеді. На сегодня в составе нашей больницы трудится более 50 высокоспециализированных врачей, более... Біздің ауруханада бүгінде біліктілігі жоғары 50 дәрігер, 160 орта деңгейдегі медициналық қызметкерлер еңбек етеді. Біздің мекемедегі дәрігерлердің 80%-ның санаты жоғары. Бұл облысымыз бойынша жоғары көрсеткіш. Сондықтан біздің дәрігерлер заман талабына сай жоғары деңгейдегі медициналық қызмет көрсетеді деп жоғары сенімен айта аламын. Ол үшін біздің аурухана қажетті деген диагностикалық және емдеу құрал жабдықтарымен түгел жабдықталған. Наше отделение работает круглосуточно. Біздің бөлімше тәулік бойы жұмыс істейді. Қажетті деген барлық дәрі-дәрмекпен және тиісті деңгейдегі заманауи қондырғылармен қамтамасыз етілген. Десе де барға қанағат етуден аулақпыз. Сондықтан заман талабына жауап беретін тың технологиялар бойынша жұмыс істеу мақсатында қосымша медициналық құрал-жабдықтар сатып алудамыз. Мәселен, жуырда компьютерлік томограф іске қосылды. Бұл жүрек ауруына шалдыққан науқастарға да диагноз қоюға өз септігін тигізеді деп сенеміз. Біздің бөлімшеде әрине түйткілді мәселелер де жоқ емес. Бұл кардиолог дәрігерлердің тапшылығы. Аталған проблеманы жаңа келген басшымыз да біледі. Жалпы аурухананың жаңадан келген бас дәрігері Бануржан Баянұлы өзінің нағыз кәсіби маман екенін білеміз. Денсаулық сақтау ісін алға жылжытып дамытуға ынталы жан. Бануржан Жанғалып сияқты өзінің нағыз шеберлері медицина саласында еңбек ету тиіс деп санаймын. Бас дәрігеріміз қалалық аурухананың дәрігерлерінің алдына жаңа міндеттер қойып, оны тиімді жүзеге асыруға өз үлесін қосады деп сенеміз. Жаңа компьютерлік томограф науқасты бастан аяқ тексеріп, нақты диагноз қоюға мүмкіндік беріп отыр. 64 бұрандалы Revolution Eva бұл заманауи құрылғының аты. Оның мағынасы аппараттың мүмкіндігінің шексіздігін, дәлдігі мен жылдамдығын білдіреді. Мамандардың айтуынша, науқастар дер кезінде қаралатын болса, емдеу нәтижесі де анағұрлым тиімдірек болмақ. Көкшетау қаласында тарихында бірінші орнатылған томограф. Бұл аппарат қаладағы аппараттардан өзгешелігі, бұл жерде 64 срездік болып келеді бұл аппарат. Ол дегеніміз жаңағы кішкентай 0,6 миллиметрден бастап, кішкентай ошақты образование дейді, сол очаговый образованияларды біз көреміз. Және де басқа органдарды, мысалы, қабыну, инсульт деген сияқты нәрселерді, қан құйылу, неше түрлі онкологиялық аурулар, метастаз сияқты нәрселерді көреміз бүкіл организмде. Және бұл аппаратта біз бірінші этаптық оқуын өттік, екінші этап осы алдымызда бір айдан кейін жоспарда бар. Проект реализован в рамках государственно-частного партнерства, а с мая мы уже работаем. Обслуживаем жителей нашего города. Жоба мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде жүзеге асырылды. Мамыр айынан бастап біз аталған томографпен жұмыс бастадық. Бұл құрылғы науқасқа нақты диагноз қоюға мүмкіндік береді. Сәйкесінше емде нәтижелі болады деген сөз. Қан тамыр ауруларына шалдыққан науқастарға да дер кезінде көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Томограф қолданысқа берілген 150-ге жуық зерттеу жұмыстары жүргізілді. Соның арқасында тіпті қатерлі ісік дертін дер кезінде анықтадық. Науқасты тиісті ем алу үшін онкологиялық ауруханаға жібердік.
Медицина саласындағы соңғы озық технологиялар аса күрделі де ауыр оталарды еш қиындықсыз жасауға толық мүмкіндік береді. Сондықтан Бануржан Жанғалов аурухананың бас дәрігері ретінде емдеу мекемесінің заманауи талаптарға сай жабдықталуына үлкен мән береді. Бұл аурухана облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға аса қажетті заманауи медициналық қондырғылармен қамтылмақ. В рамках дорожной карты укрепления материально-технической базы нашего учреждения, нам в этом году за счет средств областного бюджета будет закуплено 3 единицы дорогостоящего оборудования на сумму более 100 миллионов. Жол картасы аясында бұл біздің аурухана материалдық-техникалық жағынан мықты жабдықталып жатыр. Мәселен, облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға құны 100 миллион тенге болатын 3 тана қымбат медициналық құрылғы сатып алынды. Бұл цифрлы рентген диагностикалық кешен. Аталған құрылғы диагностиканың сапасын жақсартып, нақтылық пен жылдамдықты арттыруға сеп болады. Анестезиология мен реанимация бөлімшелері үшін өкпенің жасанды вентиляциясы аппараты сатып алынды. Сонымен қатар науқастарға эндоскопиялық зерттеулер жүргізу үшін диагностикалық құрылғысы бар видео кешенмен қамтылатын боламыз. Бүгінде біздің ауруханада видео эндоскопиялық кешеннің көмегімен оталар жасалады. Нәтижесінде оталардың 80% шағын инвазивті технологиялардың көмегімен жасалады. Бұл облысымыз бойынша жоғары көрсеткіш. Бануржан Жанғалов күнделікті таңертең науқастардың хал жағдайларын біліп, бір бақылап шығуды өз әдетіне айналдырған. Ақ халатты абзал жан үшін ең маңыздысы емді нәтижелі жүргізу, яғни науқастың 100% емделіп, аяғына тұрып кетуін көру. Емделушілер де өз кезегінде дәрігерлердің қамқорлығы мен жоғары медициналық қызметке риза екендіктерін айтады. Мен ауруханаға түскенде 6 күн болды. Түскенде қатты ауырып келіп едім. Бронхит. Қазір жағдайым жақсы, өте барлығы жақсы ұйымдастырылған, медбикелер сондай мейірді, әділдің бөлімшесі Бағлан, ол кісі шыққалы 2 күн болды, емді қабылдап жатырмыз. Ас мәзірі де жақсы, тазалығы, микроклимат, бәрі тамаша. Біз өте қуаныштымыз. Я уже лежу 7-й день, диагноз у меня Хоббл. Емделіп жатқаныма 7 күн болды. Бронхиалды астма диагнозымен жатырмын. Мұнда маған жоғары медициналық қызмет көрсетілуде өте ризамын. Өзім дертіме орай жыл сайын емделемін. 10 жыл болды. Осы уақыт аралығында аурухана әрине көп өзгерді. Тек оң өзгерістерді байқаудамын. Ең бастысы таза, дәрігерлері мықты. Жабдықталуы да жаман емес. Соңғы үлгідегі аппараттар баршылық. Көпсалалы қалалық аурухананың бас дәрігері Бануржан Жанғаловтың айтуынша, емдеу мекемесі алдағы уақытта триаж жүйесі бойынша жұмыс істейтін болады. Яғни қабылдау бөліміне түскен науқас алдымен тіркеуге алынады, кейін әр дәрігерге қаралып жүрмейді. Зертхана арқылы қажетті сараптамалар жасалып, бірден диагнозы анықталып, қажетті ем шаралар жүргізіледі. Қажет болған жағдайда шағын ота да жасалады. С учетом тех требований, которые стоят перед сегодняшней медициной, медицинада бүгінде талаптар жоғары. Сондықтан ауруханада біз неврологиялық кешеннің қызмет сапасын арттыруды көздеп отырмыз. Бүгінде томограф сатып алынды. Сонымен қатар кардиологиялық түрлі аурулармен жатқан науқастарға да көрсетілетін қызмет ауқымын арттырмақшымыз. Ең бастысы бүгінде біз қабылдау бөлімшесінің жұмысын өзгертеміз. Яғни медициналық қызмет көрсету үшін науқастарды 3 топқа бөлеміз. Триаж жүйе бойынша түскен науқастар санаттары бойынша шұғыл, жоспарлы және өздігінен қаралу болып бөлінеді. Осыған сәйкес науқастың жағдайына байланысты қызыл, сары немесе жасыл білезіктер тағылады. Мұндай жүйе әлемнің көптеген елдерінде тиімді жұмыс істеуде. Бірақ өтерлігі бұл процесс жылдам өтеді. Қызыл ағын дереу көмек көрсетілуі тиіс пациенттер, сары ағын шұғыл көмек қажет ететін науқастар, жасыл ағын бұл пациентті қабылдау, қызмет көрсету, бағыт беру қажет болған жағдайда жоспарлы түрде ауруханаға жатқызылады. Ол үшін алдағы 1-2 жылдың ішінде қабылдау бөлімшесін тиісті қондырғылармен жабдықтаймыз. Бөлімшеге жөндеу жұмыстарын жүргізетін боламыз. Білікті дәрігерлерден тұратын ұжымды басқару асқаны шеберлікті қажет етеді. Тамаша ұйымдастырушылық қабілетінің арқасында Бануржан Жанғалов бұл істі абыройлы атқаруда. Бұған оның өмірлік ұстанымы да өзіндік көмегін тигізуде. Поскольку вся моя профессиональная деятельность связана со здравоохранением, то, конечно, первые принципы – это, конечно, милосердие.
Дәрігер ретіндегі ең басты ұстанымым бұл адамдарға мейірімділік таныту. Әрқашан көмекке әзір болу, ал енді нақты хирург дәрігер ретінде талапшыл болу керек деп санаймын. Дәрігер әрдайым өз біліктілігін көтеріп, білімін арттырып отыруы қажет. Тәжірибе жүзінде болсын, теориялық тұрғыдан болсын, адам өзін әрдайым шыңдап отыруы қажет. Сонда ғана тұлға ретінде де, кәсіби маман ретінде де қалыптасасың деп санаймын. Сонымен қатар біздің мамандығымыз күнделікті еңбекті, қажырлылықты қажет етеді. Біз ақ халатымызды шеше сала, енді осымен бүгінгі қызметіміз аяқталды дей алмаймыз. Біз кез келген жерде көмек дайын тұруымыз керек. Дәрігер бұл жан кешті адам дер едім. Кейіпкеріміздің жүзінен өз кәсібіне деген сүйіспеншілікті аңғардық, ал адал еңбек қашанда өз жемісін берері сөзсіз. Банұржан Жанғалов алдағы уақытта қалалық аурухананы заманауи құрал жабдықтармен қамтуды әрі қарай жалғастырмақ. Ол кісінің басшылығымен алдағы уақытта аурухананың қабылдау бөлімшесі жаңғыртудан өткізілмек. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде амандықпен жүздесейік.